Сәлем, достар! Мен Амина, сендер менің каналымдасыздар. Достар, біз бүгін Мегаға келдік. Мен өйткені өте көп 2022 жылдан вообще Мегаға келмедім. Поэтому мен бүгін Мегаға келдім, чтобы там посмотреть, что там новенькое. Достар, осы влог өте күшті болады, поэтому маған подписаться, лайк, комментарий жазыңдар. Достар, мен таба алмай отырмын, қайда осы наушниктері бар. Поэтому маған комментарий жазыңдар, если вы знаете, қайда осы наушниктер бар. Сәлем, достар, мен Амина, сендер. Достар, біз бүгін Мегаға келдік, чтобы погулять и маған наушник әперуге. Nice. Nice. А что ты хочешь? Я хочу мороженое и сок. Амирке мороженое и сок оған әпереміз. А біз Мегаға келдік, чтобы мне всегда наушник купить. Біз, У конечно меня же, тоже наушник. Мы, которые не хотим здесь, здесь снимать, и мы, которые киім астында отырмыз. Амир мен я. Да, Амир? Да. Да, біз киімнің Амир? астында отырмыз. А мен катай. А мен катау. Мен Достар, мы вообще на чили, на расслабоне мына жерде отырмыз. Да, Амир? Достар, біз Амир екеуміз киім тұратын полкада отырмыз, оның ішінде отырмыз. Достар, біз кеттік. Да, примерно мы здесь. Біз мына жердің ішінде болдық. Міне, мынаның ішінде болдық. Мы только что еле как оттуда вышли. Теперь идем. Жерде біз бір магазинге бара жатырмыз, өйткені что-то мы хотим купить. У нас сегодня шопинг. Достар, мен үшінші этажда экскаватормен төмен және жоғары бардым, өйткені мне было скучно. Ана мен әкем бірнәрсе істеп жатырған. Сосын біз шөлдедік, и бізге әкеміз өте үлкен макси чайды бірімізге алдық. Амина. Оверсайз. Мама, для меня просто оверсайз. Шеш давай. Амина, осындай оверсайздарды. Амин, давай, тез шеш. Кстати, мама, купи мне шорты, это как там, ну такие вот, которые здесь кусок, такие вот легкие шорты, это как там. Где мама, где? Достар, как вам мой образ? Белая кофточка и мынандай серая кофточка, о, мен қоса, мынандай штаны. Реально очень подходит, прям круто. Но мне не купили ее. Зато папа өзіне өте көп киім алды. Достар, мен әкем мынандай зеленый кофточка алды, сосын мынандай оранжевый кофточка алды. Әкем өте көп басқа киімдерді алды, бірақ оларды түсіруге болмайды. Достар, біз үйден шыққанда мне надо было наушники купить, бірақ в конце получилось то, что все бәріне алды, бірақ мен өзіме ештеңе алмадым. Достар, мен қазір мына жерге бір видео қоям. Осындай Амина шалбар іздеп жүр. Уже 2 сағат болды іздеп жүргенімізде Мегада. Мына зеленый жоқ, енді мынаны көріп тұр. Қалай сіздерге? Тамақ заказ берген, соны күтіп отыр. Мына жақта Али ұйықтап қалды қайтадан. Біз Амина мен папасын күтіп отырмыз. Адам көбейіп кетті. Біз обычно ертерек келеміз, сосын ерте қайтып кетеміз. Ал көп адамдар демалыс күні. Попозже келеді, сондықтан кешке қарай адам көбейе бастайды. Ана лестницаны қараңыз, эскалаторда адамдар келіп жатыр, келіп жатыр. Сондықтан қазір тамақ ішіп, тезірек қайту керек. Как всегда, маған любимый бургер, мамаға какой-то роллтон, а вот мне, папаға тоже бургер. Ал Амирге картошка фри мен мороженым. Ал мына жерде мы увидели мынандай очень өте күшті мынандай подушкалар, мне понравился очень сильно. И мына жерде, короче, мына жерде я увидела вот эту собачку какую-то, мне напоминала, но бірақ мен оны ұмытып қалдым, қандай ол дог. Сосын мен мынандай үлкен единорогты көрдім. Мен в шоке болдым. Я его хотела купить, но мне не купили. Сосын маған анам айтты, то, что зачем, куда осы глиняный единорог, где и так там места нету, где нам спать. Мына жерде, достар, как всегда, Амир өзіне меч сатып алды. Біз осы мечпен вот так вот дрались, типа қырылдық, олай төбелестік по игре. И вот Амирге мынандай өте әдемі сондай синий меч сатып алды. Я тоже хотела. Қыздар мен балалар, сіздерді таңғажайып мастер-классқа шақырамыз. Өтетін орны кітап зонасының қасында. Девочки и мальчики, приглашаем вас на наш волшебный мастер. Девочки и мальчики, Девочки и мальчики, место встречи возле книжной зоны. Мадам, идите. Все, пошли. Мына жерде мен ждать еттім, когда бізде мастер-класс болады. Және мына жерде менің подружкам келді, который танцыдан барған қыз. Сосын біз сурет салдық. Бізге учитель айтты какие-то загадки, біз оны ответ еттік. Диснейдан. Мына апай бізге айтқан, сосын қалай мынаны разукрашивать етеміз. И сосын бізге мынандай берді, типа карточка. Сосын осы жерге мы писали розовый 100 теңге, и мы это типа закрыли, сосын брали. Вот мен алдым, и Амир алды. И мы потом смотрели, кто какую, какой. Кім розовый 100 теңге алады, сол победитель. И я не была победителем. Сосын біз мынандай мочалкаларды көрдік. Я хотела это. Молодец. Қандай күшті, қандай күшті шапка тауып алдық, иә, Пороро. Күшті бір жерге апарып жатырмыз, иә. Ал давай, кеттік. На жерде 100% Амирдің комнатасы. Здесь все про Человек-паука. Реально Амир жақсы көреді Человек-паук. Здесь все Человек-паукный. Жалко, что нету Дисней. Мен Диснейді жақсы көрем. Достар, здесь вот Амир обожает, мына жерде прям «купи мне это, купи мне, купи, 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 купи» деді. Овощнойдан біз не аламыз? Біз көп жейтін апельсин, мандарин, гранат, алма. Мына бір пакет алма бізге 3 күнде жететін шығар. Огурцы чуть-чуть, помидор и мынандай Амирдің лакомствосы. Амир бізде «Три кота» деген мультфильмді көріп, соның ішінде бір сериясында «черника» деп айтады. Біз қаяқтан естіді деп жүрсек, оказывается, сол мультиктан екен. Енді папасы ақшасын аямай, қымбат қой негізі мынау, алып береді өстіп. Күшті. Енді мынаны қарасаңыздаршы. Вау, үлкендігі. Ал. Эй, дай, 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 жұлмаған. Қазір жуамыз. Ана, мынау да келе жатыр. Өткенде қой сойғанда мамам мынандай тамақ жасады. Менің Тамақ ыстық, Амир. Менің Ма. қуырдағым қалай? Тамақ емес, Амир. Мощно? Ма. Да, мощно. Ну, апельсин я даю вам. Попробуйте. На, попробуй. Моя фанатка звонит и говорит: дай Амина, пожи, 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 пожи. Амина, Может, другое у меня? Амина. Да, может, сказать. Реально? Амина, как ты пришла? Она говорит, ты что? Сүйек жоқ па? Жоқ. Уверена? Осымен менің влогым бітті. Если влог өте күшті болса, маған подписаться, лайк, комментарий жазыңдар. Всем пока-пока!